Мен, Өтеш Аслан Мырзанұлы, жастар бірлестігінің мүшесімін. Мен сыбайлас жемқорлыққа қарсымын. Негізі, бұл еліміздің, мемлекетіміз дамуына кедергі келтіретін, кедергі келтіреді бұл. Сондықтан да бұл мемлекетіміздің сыбайлас жемқорлықпен қарсы күрес қызметі, бәрі жұмысы осы сыбайлас жемқорлықты алдын алу мақсатында жүргізіп жатыр. Мен бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы мемлекеттің саясатын қолдаймын және өз үлесімді қосамын сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресте. Және де бұндай сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимылдарды және де басқа да нелерді білген жағдайда сенім телефонына хабарласып, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күреске өз үлесімді қосқым келеді, сенім телефонына хабарласып. Болды ма? Болды.